сәуір айының ортасына дейін каспий құбыр желісі консорциумындағы жөндеу аяқталмаса елге шығын келеді осылай деген әкін энергетика министрі болат ақшолақов қазір консорциумда бір ғана айлақтың жұмыс істеп тұрғанын айтты энергетика министрлігінің мәліметінше қазақстанның күніне үш барель жиырма мұнайы сатылмай қалуы мүмкін еліміз бұл сексен бес миллион тонна мұнай өндіруді жоспарлаған министр оның көлемі әзірге өзгермейтінін жеткізді ал әлемдік нарықта мұнай бағасы құбылып тұр бүгін брендтің құны 80-ге қарағанда дап 106 долларға сатылып жатыр.